Ал бүгін жарылыстан зардап шеккен азаматтардың хал ахуалын білу үшін Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі де келді. Алексей Цоймен бірге ауруханаларда аралаған арнайы мамандарда жағдаймен толық танысты. Олар қажет болған жағдайда аймақтағы дәрігерлерге көмектесіп кеңес беретін болады. Ең алдымен министрге жойқын жарылыс салдарынан зардап шеккен азаматтар туралы толық ақпарат берілді. Бүгінгі күні соңғы мәліметтерге сәйкес түрлі жарақатпен 93 адам зардап шеккен болса, оның 5-еуі жансақтау бөлімінде, ал қалған азаматтарға медициналық көмек көрсетілуде. Қазіргі таңда біздегі жатқан науқастың саны 35. Олардың бәрі бір қалыпты, бәріне бірінші медициналық көмек жасалған. Дәрі-дәрмектің бәрі бізде қазіргі таңда жеткілікті. Облыстық ауруханамында дәрігерлер келді, аудандардағы да дәрігерлерді тартып, солардың күшімен осы таңғы сағат 5-ке дейін осы науқастардың бәрін қабылдап, жатқызатын жатқызып, ота жасайтын ота жасап, бәрін бір қалыпты жағдайға келтіріп қойдық. Жарылыс кезінде зардап шеккен азаматтың бірі Манаспи Ибраимов. Ол жарылыс кезінде оқиға орында болған әскери қызметшілердің бірі. Қазір өзімді қалыпты сезінемін деген ол, әріптестердің құтқару арқасында тірі қалдым дейді. Как вы себя чувствуете? Отлично. Лучше, чем вчера. Когда взрыв пошел первый. Кешеге қарағанда жағдай медәуір тәуір, бірінші жарылыс болды, артынша екіншісі. Жарақаттанғандар көп болды, не істерімізді білмедік. Тек полковник Тәжібаевтың командасы деген бұйрықты естідік. Қолымыздан келгенше жарақаттағандарды алып шуға тырысты. Сосын өзіміздің жігіттер келді. Қандай жолмен жеткен білмеймін, әйнектер сынған. Үшінші, төртінші жарылыс болғанына қарамастан жетіпті. Окоптан бізді алып шықты, солардың арқасында біз тірі қалдық. Айта кетсек, денсаулық сақтау министрі Алексей Цой палаталарды аралап науқастармен сөйлесті. Олардың денсаулығын жіті қадағалап, дәрігерлерден сұрап бақылауға алды. Осы орайда министр барлық қажетті көмек көрсетілуі үшін бірқатар мамандар да келгенін атап өтті. Нас приехали три специалиста. Біз үш маман келдік. Хирург, күйік бойынша маман, реаниматолог. Яғни дәл қазіргі кезеңге ең керекті мамандарды алып келдік. Қазір барлық науқастарды қарап шықтық. Жансақтау бөлімдегі жатқан 5 науқас өзгерсіз, жағдайы тұрақты. Ал жансақтау бөлімдегі 2 науқастың жағдайы аса ауыр. Олардың жағдайы тұрақты бақылауда. Төтенше жағдай кезінде шошып қалған науқастар естерін жиды. Оларға тиісті медициналық көмек көрсетілуде. Дәрігерлердің айтуынша зардап шеккен азаматтар өрт сөндірушілер мен әскери қызметкерлер болса, оның ішінде 10 адам ауыл тұрғындары. Ақхалаттылар олардың жағдайын жіті бақылауда ұстауда. Ардақ Сапиулла, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.